Kızılkoğa ауданы елді мекендерімен қоса тұтастай су қоршауында қалуы мүмкін. Себебі қоныстану Бүйрек Қосқұлақ ауылдарында жағдай қиын. Еріктілер мен төтеншеліктер қолдан келгеннің бәрін жасап жатыр. Алайда ағыны қатты қар суы дес бермейтін көрінеді. Ауданға әріптесім Нұржол Жақсылық арнайы барып мән-жайды біліп қайтты. Толығырақ келесі сюжетте. Қызылқоға ауданы Көздіғара ауылдық округіне қарасты Қоныстану ауылында жағдай мәз емес. Аудан орталығынан ентелеп жеткен ағыны қатты қызыл су аядай ғана ауылдың үрейін шұрып отыр. Тұрғындар төтеншеліктермен бірлесе жүріп бөгеттер орнатуда, алайда қолдан келер қайран жоқ, әлсін-әлсін бұзып кетеді. Құрметті көрермен, мына өздеріңіз көріп тұрғандарыңыздай, Қоныстану ауылындағы күнімен түнімен салып жатырған бөгет мына жерде жарылып кетті міне. Қазір ауылдың жастары қолынан іс келетін жігіттер жиналып толықтай қолына күрек пен кетпен алып бөгеп жатыр. Көріп тұрғандарыңыздай бір ғана техника, тағы да көмек қолы керек. Ауыл тұрғындары қапшық, күрек, кетпен сынды қажетті құралдардың жетіспеушілігіне қапалы. Қазір мұнда 276 үй көгілдір отынсыз отыр, себебі газ қондырғысы суға кеткен. Облыс орталығынан еріктілер материалдық көмектен бөлек азық-түлікпен де қамтамасыз етіп отыр. Жаңа келіндер тамаға келіп, қапшықтың аузын ұстасып, жігіттер барлығы көмектесіп жатыр. Елге ризамыз. 78 жылы келін болып осы ауылға түсіп едім, содан бері бір ертеректе бір 93-те қардың суын көріп едік, бір үйдің айналасын алып кеткен. Содан кейін көріп тұрған суымыз осы. Іргедегі сайда орналасқан 5 үй суға кеткен. Тұрғындардың сөзінше ағынды судың лезде кеп қалған байқамай қалдық дейді. Тез арада 8 адам эвакуацияланып, қорадағы ұсақ жанды мал басын талаға шығарып үлгерген. Мына тұрған менің үйім. Ол көріп тұрғандай өздеріңіз осындай апатта. Малды көргенім енді бес бас көрдік, басқасын білмеймін. Точно нақты айта алмаймын. Кеше облыс орталығынан ауылға 50 құтқарушы, 20 ерікті, 1,5 мың қап пен қажетті құрал жабдықтар жеткізілді. Қосымша техника мен қатынас үшін 3 қайық тартылды. Қауіпсіз жерге шоғырланған тұрғындар әзірше Жаңа Шаруа қазақ орта мектебіне орналастырылған. Әзірге моментте 61 тұрғын қалды. Оның 33-ші бала. Оған дейін негізі ауыл тұрғындары жоспар бойынша су келгеннен кейін осында келді, орналасты екінші этажға. Үй жағдайында барлығына кровать сұрамағаннан кейін жаңағы паластарымен, кілемдерімен, көрпелерімен біреулер өздерінікін алып келді. Жетпей жатқандарға мектептен пастел тағысын тағыларды сұраныстар бойынша бердік. Төменде асхана толық дайындалған, уақытылы тамақтарын ішті. Биыл Ойыл өзенінің арнасы қазір уақытта әлі 80 сантиметрді көрсетуде. Сонымен қоса енді жағаның кейбір жерлеріне қауіп төндіріп отыр. Қоныстану ауылдық округі бойынша қазіргі уақытта 15 мың қапқа топырақ қапталып, жағаға түгел бекітіліп орнатылды. Бөгетпен ернеулеп тұрған су деңгейін азайту мақсатында тұрғындар Қарабау Индер бағытындағы тас жолды жыра салған. Айта кетейік, Қоныстану ауылында 1570 тұрғын бар. Оның 300-ге жуығы қауіпсіз жерге шоғырланған. Дені облыс орталығына ағылған. Нұржол Жақсылық, Қуаныш Бекбергенұлы, жаңалық қызметі.